Осы мектептің ұстаздарын құттықтаймын. Астана қаласының мәртебесін көтеріп, әрқашан республикалық оқуларда, республикалық олимпиада қазақ тіл пәні бойынша әрқашан жүлделі орындарға ие болып келеді. Сол жолдан таймаңыздар. Сыйының жеңімпазы Мықтыбек Ильяс деген бала. Абайдың 45 қара сөзі жатқа білетін Мықтыбек Ильяс Абай сыйының жеңімпазы және Oppo түпнұсқа телефон, Абай сыйының жеңімпазына статуэтка табыстаймыз. Шәкірттері. Абай сыйының куәсі болып отырған баршаларыңызға сәттілік тілеймін. Осы мектепте оқып жүрген шәкірттер, осы мектепте қызмет жасап жүрген ұстаздар, әрқайсыларыңызға Абайдың, әрқайсыларыңызды Абайдың нұры қорғап Озық ісімен барлық көрсеткіш жағынан биік деңгейге жеткен ұстаз Абай сыйы иегері аталады. Абай сыйын хабарлау үшін ортаға мектеп директоры Айгүл Оңдағанқызы.